Бүгінгі сабақтың тақырыбы дерекқордың негізгі түсініктері және бастапқы кілт. Бүгін сабақта біз сіздермен реляциялық деректер базасымен танысамыз. Сонымен қатар реляциялық деректер базасының негізгі түсінігі кесте, кестедегі өріс, жазба, индекс түсініктері және кестелердің ортасында байланыс құра тұрған бастапқы кілт ұғымымен танысып өтеміз. Ақпараттық технологиялар ғасырында көптеген ақпаратты интернет желісі арқылы алсақ болады. Сонымен қатар ақпараттар картотека негізінде жайғасады. Мысал үшін кітапхананы ала тұрған болсақ, әрбір кітап туралы негізгі мағлұмат бұл картотекада жайғасқан. Сонымен қатар абоненттер туралы мәліметтер де жайғасып отырады. Ал енді бәрімізге белгілі, бұл күнделік кезет жүйесін алып қарастыра тұрған болсақ, бұл жердегі ақпарат сипатталып және қасиеттері бойынша бөлініп жинақталған деп атасақ болады. Енді дерек қоры және деректер базасының басқару жүйелері осы екі түстік бір-бірімен немен айырмаланады. Дерек қоры немесе деректер базасы деген бұл кәдімгі ақпарат. Ал деректер базасын басқару жүйесі деген осы ақпаратты ұйымдастыруға қажетті болған жүйе болып табылады. Деректер базасының басқару жүйелерінің түрлері бұл иерархиялық, желілік және реляциялық болып үшке бөлінеді. Иерархиялық желі негізінен бағытталған граф деп атасақ болады. Ал енді желілік модель болса, бұл көлдеріңнен байланыстарды орнатуға мүмкіндігі бола тұрған деректер қоры болып аталады. Бұған мысал келтіре тұрған болсақ, ең қарапайым мысалдардың бірі бұл интернетте ақпаратты ұйымдастыру. Ал енді реляциялық деректер базасына келіп тоқтала тұрған болсақ, бұл деректер базасының негізгі ұғымы бұл кесте. Кестенің саны сіздерде базаның көлеміне байланысты болады. Әрбір кестеде баған және өріс жолдар жазылған. Бағандар өріс деп аталады, жолдар жазулар деп аталады. Ал енді өрістерменен жолдар толуы негізінен сіздердің реляциялық деректер қорындағы кестенің атына және ол құрылған кестенің мақсатына байланысты болады. Деректер қорының өрістері туралы айта тұрған болсақ, бұл нақты қасиеттерін білдіретін, сонымен қатар кестенің бағаны болып келетін өріс объект. Ал енді болса жазулар туралы айта тұрған болсақ, бұл жолында, кестенің жолында орналасқан нақты бір нысанның қасиеттеріне байланысты жиынтық болып келеді. Сіздер құрастыра тұрған кестеге байланысты өрістердің саны шектеулі болады, ал жазулардың саны шектелмейді. Онда месе мысал қала тұрған болсақ, біз бірнеше кестелерді құрдық, ал енді сол кестелердің ортасында қалай байланыс құрастырса болады. Мысал үшін бір кестеде біз айттық өрістердің саны шектеулі болады деп. Ал өрістердің саны шектеулі болса, онда мен бір объект туралы ақпарат ала тұрған болса, мен 3-4 кесте құру керекпін толық ақпарат алу үшін. Ал енді сол толық ақпарат алғаннан кейін, 4-5 кесте құрғаннан кейін, сол бір объект бойынша барлық ақпаратты бір жерге шығару үшін мен қандай амал атқару керекпін және осы амалдардың атын қалай белгілесе болады, не деп айтса болады, сол туралы қазір біз сіздерменен әңгімелесейік. Бұл жерде әрине де негізгі кілт түсінігі келіп түседі. Негізгі кілт дегеніміз бұл өрістің аты, жазылуын нақты анықтайтын. Кестеде бір-біріне тең жазулар болу мүмкін емес. Кестенің өрістері әртүрлі болып жазылады. Ал енді негізгі кілтті құрастыру қай жағдайда қажет болады екен? Жолдардың бірегей болуын қажет еткен кезде, деректерді тез іздеу үшін және кестелердің арасында байланыс құрастыру үшін қажет болады екен. Бастапқы кілт туралы әңгімелесе тұрған болсақ, онда оның орысша атауы ключевое поле. Ключевое поле дегеніміз бізде бұл өрістердің ішінде басқа өрістермен байланыс құра тұрған кілт болып табылады. Ол кілтті болса, біз кестелердің ішінде құрастырамыз. Сонымен деректер қорыменен жұмыс атқара тұрған бірнеше бағдарламалар бар. Ол бағдарламалардың ішінен біз Access қарастырып өтейік. Ал енді жалпы Access деректер базасындағы негізгі ұғымдар бұлар: кесте, форма, сұраныс, есеп. Мына суретке назар аударсаңыздар, ең негізгісі бұл кесте. Кестеге байланысты ақпараттар жинастырылған кезде, оны көру үшін ортасындағы байланыстарды құрастырып, жалпы ұғымдарды немесе толық ақпаратты
қарастыру үшін формалар құрастырылады. Ал енді осы кестені толықтау үшін сұраныстар құрастырылады. Жалпы деректер базасының негізгі түсініктерін қарастырып, барлығына есеп беру үшін есеп немесе отчет құрастырылады. Яғни кесте таблица, форма арқылы қала береді. Сұраныс запрос, есеп отчет. Ал енді болса акцесс бағдарламасына назар аударсақ, біз сіздерменен бұл реляциялық деректер базасын басқару жүйесі деп айттық. Бұл жерде көптеген кестелер құрастырылады. Ол кестелердің өрістері болады деп айттық. Әрбір өрістің өзінің атауы бар, және оның типі бар. Өрістің типіне байланысты сіздер өрістерге ақпарат енгізесіздер. Мысал үшін, FIO деген өрістің аты бола тұрған болса, бізге оның түрі, типі текстовый болады. Содан кейін, мысал үшін, тағы да бір сіздер мысал үшін фамилия аты жөнін енгізгеннен кейін туылған жылын енгізе тұрған болсаңыздар, ол дата время болып табылады. Сонымен қатар, бұл жерде көптеген 10-ға жуыр әртүрлі деректер типтері қарастырылған. Акцесс деректер базасында бұл жерде әрбір тип сіздер енгізген ақпаратқа байланысты жайғасады. Соныменен бүгінгі сабақта біз сіздерменен негізгі кілт не үшін қажет екенін қарастырдық. Үш түрін басқару жүйенің қарастырып өттік, және олардың ортасында айырмашылықтары қандай екенін қарастырып өттік.